14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Так, керек кетті. Ой, дұрыс па тұрым? Да, дұрыс. Басайымызда күн суға бүгін әкене. Ішкен салық. Сырым Мәуес Хан. Айтқанын істейтін, істегенін айтатын журналист. Доктор. Қайтар жылды. Қат сөз байны? Сөз болады. Алло. Ассаламу алейкум. Я тез-тез айтшы. Не істеп атсыңдар? Қалайсыңдар, жақсыңдар ма? Съемкадамын мен, е? Кеш келем бүгін, кеш келем аға. Кешке не тамақ істейсің? Күнде ет жей береміз ба, бір бүгін бір балық жейік та. Иә. Қуырылған балық жей. Бопты, онда өзім хабарласам, аха. Әйелім ба? Әйелім ба? Так, бір-екі деп сөйлеші. Бір-екі деп. Бастайын, тез-тез сөйлеген. Ой. Той, енді сіздікі ма? Мағазын отыр, қатып отыр. Қайт. Алло. Жақсы, өзің қойсын. Кешке мен тамақ істемей қойыншы. Да, алды тұрсын. Ол тамақ қиын ол. Көп продукт алу керексің оған. Кешке бар, көреміз оны. Хорошо істейміз сақ, а? Да. Мәні, қалай болды, қате болды ғой, әді да? А? Әйеліңіз деген тамақ керек-керек істер ма не? Әйелім емес, мені қайқымды бойдақ. Сіз бойдақ екен сол айтасыз. Үйдегі балалар ғой, кезектесіп не істейміз де, біз тамақ істейміз. Сіз айтпақшы, жақын болсаң мыңға келіп, нағып бойдақ жүрсіз әлі? Мың дейтінде 26 ғой. Енді оң емес қой. Енді тепсе темір жүзін жігітпіз ғой, енді жүрге болады. Кішкене ақыл тоқтаттық деген сияқты, үземіз енді. Ақыл тоқтаттық. Просто қыздар дұрыс кездеспей жүр ма, сондай бір маған ұнайтын бір қыз болмай жүр. Қыздар кездеспей жүр. Или бар, может, кездеспей жүрген шығар, или қыздар аз ба, жоқ болсын деп нәрсе. Жоқ, қыздар бар ол точно. Бар ғой, просто андай келмейді да сенімен сай, бір мінезің келетін болса, бір болады да. Мен егер мінезі келетін болса, мен осы сразу ақ осы биылдан қалдырмай мен тимеймін десе алып қашып ақ кететін десе. Әрине қалжың ғой, енді ұзатып кәдімгідей аламыз ғой енді, бірақ болмай тұр да енді. Ол сізге қыз болмауы мүмкін емес, өзіңіз атақты фотограф, сіз ел таниды, қалай болмайды? Жоқ, сіз просто жарнамаңыз болып тұр ғой сіздің. Бар просто келмейді маған шыны керек. Оны былай істейік, сізге жақсы қыздар кездеспей жүр ғой. Онда асыларын әтілерінен жақсы қыздар көреді ғой. Бүгін сырым сөйлеу бағдарламасын сізге арнайық, сізге жарнама жасайық. Давай сөйтейік, шынымен де маған жарнамалар жасап, инстаграмға шығарып мені атмет еткізіп сөйтіп көрейік іздеп. Сөйтейік, сіз бүгінгі бағдарламаны сізге арнаймыз. Бүгінгі бағдарламаны сен мен деп айт, әділет. Бір сауапты іс болсын да, осы бағдарламаны нәтижесінде. Әділет Аллаға қай ел іздейміз деп айт, сол бастайық солай. Жарнамалай, кеттік ау. Кеттік ау. Дайымсыз ба? Кеттік, дайымсыз. Сау. Кеттік ау. Ассалаумағалейкум көрермендер, бұл сол баяғы сырым стори, сол баяғы сырым Әуесхан. Біз бүгінгі бағдарламамызды біздің оператор Әділет Рахметоллаға арнаймыз. Неге десеңіздер, осы бағдарлама арқылы сол операторға, әділет бауырымызға болашақ жар десек дейміз. Өзі бір жақсы иманды қыздар болса, солардың ата-аналары хабарлассаңыздар болады. Енді бұл әңгімені бекер қозғап отқан жоқпыз, негізі жар таңдау деген оңай іс емес. Қазақ даласында барлық жастардың қазіргі уайымы, қазіргі ізденіп жүрген сұрақтары осы төңіректе болса керек. Баяғыда бір жігіт үйленейін деп өзінің болашақ жары болатын қызын үйіне ата-анасымен таныстыруға алып келген екен. Сөйтсе қандай қыз алып келсе де анасына ұнамайды дейді. Содан бір күні анама ұнасын деп анасына ұнамайтын бір қыз алып келсе, ол әкесіне ұнамай қалыпты. Шындығында жар таңдау оңай емес, өйткені адам болғаннан кейін барлығының кемшілігі бар, бірақ қай кемшілігіне мән бермеу керек, қай артықшылықтарын байқау керек, осы нәрсені адамдар кейде білмей жатады. Сол білмейтіндердің ішінде бәлкім әділет аға да бар ма екен, оны бүгін тексеріп көретін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі бағдарламада әділет Рахметолла үйленіп сынады деген ойдамыз алдына сөйтті. Кеттік. Біз асылар нәтілерін асын едік дейін, бір-екі сұраққа жауап бересің ма деймін? Соц опрос дейді осында. Молодец.
Жалпы қазір ер азаматтар туралы ғой. Материал тұрғысынан бай болу міндетті емес, но өз отбасын қамтамасыз ету керек қой. Негізі самостоятельный адам өзінің жағдайын, мысалы, мен семьямды бағалаймын деген адам болса, ол әрине бірдеңеге жетістікке жету керек. Яғни машинасы болу керек па? Болу керек. Айтып жүргенім осы мәсе. Осы ма не? Осы мәсе. Мен оны болмайды ау, мынау мен айламайтын сияқты. Жақсы ғой. Осы құлай ашылады. Оны қаңыл тұрғып, заборға жапсыра беру керек қой. Жоқ, жаңа мәшине бұл. 2001 жылғы машина. Қой? Ә, қыздар қарай қоймайды ғой. Бұл енді не болса да үлкен минус болып тұр енді. Бұны минус деп жазбайық. Ол бар енді, басқа машина. Басқа машина керек, ә? Басқа машина. Кие қоймайды ғой. Айта береді негізінде, ой, машинасына қарамайын деп. Бірақ негізі әсер етеді ол нәрсе, ә? Әсер етеді, ә? Одан да машинаны сатып, бұны машинаны сатып, сіз оны тойға не қалсаңыз? Тойға жетпейді ау, қыздың бір қалың малында ғана жетеді енді. Жауапкершілік, мейірімділік. Көлігі болу керек па, мысалы сіздің машинаңыз? Жоқ. Керек емес па машинасы? Жоқ. Жұмысы? Жұмысы, иә. Жигулимен жүретін болса қарайсыз ба? Әрине. Жигулимен жүретін деп шығарсыз, ә? Әрине. Қарай берсе. Бас, ең бастысы мінез ғой. Көп сөйлемеу керек, білмеймін. Көп сөйлемеу керек, иә? Иә. Болашақ жаныңызда қандай талаптар қоясыз? Намазға болу керек. Сосын? Иманды. Сөзінде тұратын. Сөзінде тұратын, иә? Көлігі болу керек па, жоқ па? А, маңызды емес ол. Маңызды емес, иә? А, жұмысы? Жұмысы болу керек па? Жұмысы болу керек, иә? Иә? Енді қалай асырайтын оны? Әйел оны. Дұрыс. Рахмет. Жұмыс енді осы. Камераның артында. Мақта, мақта. Бұл жағынан қыздарға көрсетеміз. Бұл жағынан қыздарға өтіп тұрсың енді. Иә. Кәдімгі мақтанып айтуға болады. Өзіңіз оператордың, және жай оператор емес, асыларына жылардасының операторы. Әрі сауап бар, әрі айлық бар. Мақта жұмыс. Сізге тимеген кезде кім кетеді сондай жұмыстан кейін? Қыздар. Қапа. Көрінбейді дегенді болмаса енді, бірақ көрінбейді дегеннің өзі сырым сорайға түсіріп жатсыз ғой. Енді сізге қатты көп көрінуім керек жоқ қой. Бір көрініп алса екен. Бір көрініп алды. Әйеліңізді бір алғаннан кейін екінші өзіңізді көрсетпейді ғой сізді ешкімге. Бұны енді үлкен плюс деп қоямыз ғой. Сөйтіп қояйық. Бұны бір плюс деп қоямыз. Енді не қалды? Айлық жақсы ғой, ә? Айлық, аллаға шүкір. Ақшаңыз бар. Бір отбасын асырауға жетеді деп ойлаймын. Иә, енді иман деген нәрсе асыларда сегелге деген иманыңыз бар ғой. Ол бар. Аллаға шүкір. Енді ақыл бар ғой. Ақыл бар. Түр деген нәрсені енді білмеймін енді қыздардың өзінің әркімнің несі әртүрлі енді. Әркім қалауы әртүрлі. Мен айта алмаймын мен. Дегенмен мына автопортрет деген бағдарламаның несінде тұрғаннан кейін, студиясында тұрғаннан кейін, өзіңіз енді былай өз түріңіз автопортретіңізді жақсы білесіз бе? Бір ауыз сұрақ қой. Аллаға шүкір. Болды. Аллаға шүкір десеңіз, Алла тағала Алла нәсіп етсе, сіз сияқты мықты жігітке талайыңыз. Кестірейін деп тұр ғой. Алла қаласа. Аға, сонымен қыздардың көбісі әртүрлі нәрсеге қарайды ғой. Мысалы, күйеуге шығар алдында. Жалпы олар қандай күйеуге шыққан дұрыс? Әрине. Еркінбек Дәкен, алға бастың әрдайым алға басқан имамы. Бұл жерде қыз болсын, жігіт болсын, ең бірінші таңдайтын нәрсе ол діндарлығы және тектілігі. Екі нәрсеге қарау керек. Пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады: сіздердің біреулеріңізге өзі діндар, тақуа, ер азамат қыздарыңызға сөз айттырып келетін болса, оған қыздарыңызды беріңіздер дейді. Егер бермейтін болсаңыздар, сол күннен бастап сіздердің қоғамдарыңызда болсын, орталарыңызда болсын, жаңағыдай фитна дейді, яғни жамандық, бүлік сондай нәрсе басталады деген хадисі бар. Бұл тұрғыдан алып айтқанда, ер азаматтың қазіргі таңда жаңағы қойылып жатыр ғой неше түрлі талаптар. Үй болу керек, машинесі болу керек, жақсы жалақысы болу керек деген сияқты. Бұл енді жай сыртқы көрініс деген талап етілетін нәрселер, нағызғы талап етілетін нәрсе ол рухани құндылығы адамның. Бұл рухани құндылық дегенде бастысы сол діндарлық. Иманы? Иманы, әдеп ақылағы. Сосын мінезі? Иә, ертең ол дұрыс айтасыз, мінезі. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады: мінез құлық тұрғысынан мүминдердің ең кемелі
ахсанум хулқа дейді. Оның мінез көркем болғаны, этикасы жақсы болғаны дейді. Ал сіздердің өзінің әйеліне ең жақсы мінез құлық көрсеткендері ол ең кәрем дейді. Ең жақсы болғандар дейді. Ал отбасына ертең алған жарына жаман мінез көрсеткендері ол ең жексұрын жаман болған ер азаматтар дейді. Исаныңыз ба? Иә, Инстаграмда тұрмын. Енді сіздің бір артықшылығыңыз осы Инстаграмға, сіз айтып қанша еді? 43 000, иә? 43 000 тіркелген. 43 адам, 43 000 адам оқиды екен. 43 000 адамыңыз болып сонда үйленбей жүрсіз бе әлі? Әйел тапып жүрсіз бе оның арасын? Бар ғой, просто енді Инстаграммен дұрыс танымайсың, білмейсің оның әке-шешесі тегі кім екенін. Ел әйтеуір жазатындар бар, жазады қыздар, бірақ енді интернет Инстаграм арқылы танысып жатады ғой. Сәлем қалайсыңнан басқа ондай ешнәрсе жоқ. Басқа бір сөйлеспеймін оның бір. Маған негізі біртүрлі сияқты, ол негізі өтірік шығарсыз бар. Енді өтірік де бар, шынды бар. Бар ма бір адам, несі көріп жалғыз қалдыңыз? Көрейік, бір жазған бір қыз бар еді, енді бір жазып жүрген, ол білмеймін енді не үшін. Кім аты оның? Әсел деген бір қыз бар екен. Так, Әсел. Әсел Серікбай дейді. Хабарсыз ба? Так, номері бар екен, білмеймін, өзім өзі емес пе, бір әдемі қыз екен, бірақ осы әдемі жазады енді. Көрейік сонда. Ұнайды сонда. Алло. Алло. Бұл Әсел номері ма? Жоқ, жоқ, қай Әсел? Сіз кім боласыз сонда? Аласың кім екенімді? Реклама жөнінде ма? Жақсы, жақсы түсіндім. Бір жігіт алып тұр. Жігіт алып тұр ма не? Иә. Бұл подписчик көбейтіп жүрген боласың бір нәрсе сияқты негізінде. Инстаграм арқылы табуға болмайды екен, иә? Тағы біреуіңіз ондай көрейік. Е, болды қазір ондай түсінікті болды ғой. Түсінікті болды ғой, болмайды екен. Иә, сондай. Енді қашып үйрендірем сізді. Әрине ер азаматта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисінде келеді, жаңағы үйленетін қыздың, әйелдің мына төрт нәрсесіне қаралады деген хадис бар. Сұлулығына, мал дүниесіне, діндарлығына және тектілігіне. Соның ішінен пайғамбарымыз сол хадистің соңындағысын айтады. Яғни діндарлығын таңдайтын болсаңыздар, діндарлығына қарайтын болсаңыздар, онда бақыт сол жерден басталады дейді. Пайғамбарымыз солай айтса. Және де айтады, сіздер оның сұлулығына, бетінің, яғни өте көркем, сұлу болғандығына қарайтын болсаңыздар, ол ертеңгі күні ол әйелге тәкаппарлық әкелуі мүмкін дейді. Сол қыз өзімен жаңа ер азаматты салыстыру арқылы мен бұдан сұлумын, әлдеқайда жақсымын, не үшін осыған күйеуге шығып қалдым деген сияқты, оған шайтан баса-баса салу арқылы түрлі-түрлі ойға кетеді дейді. Ал мал дүниесіне қарап үйленетін болсаңыздар, ол мал дүние оның қолында тұра беретін болса әйел заттың, ол ысырапшылдыққа апаруы мүмкін, не болмаса дұрыс емес бір жолдарға жұмсауы мүмкін. Ол әйел затының солай істеуі ер азаматқа әрине күнә келеді. Сондықтан сіздер діндарлығы мен тектілігіне қарап үйленіңіздер деген Алла еншісі. Бүгінгі таңда бұны өте біз қолға алатын маңызды мәселелердің бірі. Жаңағы қыз болсын, жігіт болсын таңдаған кезде әрине ең бірінші үлкен әжелерінен, апаларынан, тәтелерінен, ел ағаларынан кеңес алу керек, ақыл кеңес алу керек. Өйткені пайғамбарымыз алейхиссалам заманында сахабалар да солай істейтінді. Яғни үйленген кезде және Джабир ибн Абдулланың үйлену хикаясы бар, тағы да басқа сахабалардың өмірлік хикаялары бар. Соған қарайтын болсаңыз, олар кімге үйленуін бірінші пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан сұрады. Пайғамбарымыз жіберген жердің қызына барып үйленді. Бұл деген үлкен өнеге де біз үшін. Бұрындарда қазақтың жаңағы дәстүрінде, біздің өз дәстүрлі дінімізде де сондай нәрселер бар ғой. Иә. Құда түсу дегеннің өзі осыдан басталады мысалы. Үлкен кісілер барып көреді, жаңағы қыздың отбасымен, ата-анасымен танысады, ол қыздың өзі қалай екенін бір көреді, байқап, жігіт жақтың жаңағы анасы. Сол арқылы үйленетін жер ма, текті жер ма соған қарап барып, сосын кейін келісіп, ары қарай құдалық жүретін болған. Жар таңдарда айтатын дұға. Е Алла, мені уайымдатқан істе де, уайымдамаған нәрседе де өзің жеткілікті бол. Жалпы сен өзің қалай үйлендің негізі? Мен ба? Иә. Мен не қылдым ғой, менің ағаларыммен, енелермен ақылдастым ғой. Мен ортам көп қой, үлкен кісілерден сұрасаң, олар енді қай отбасыда қандай жақсы қыздар бар екенін біледі ғой. Бақытта жүреді. Әдемі үй болып кетесіңдер. Может, сөйтіп танысып көреміз ба? Сол дұрыс қой деймін, иә?
Солай таныс. Мен оны бір-екі ағалар бар негізі білетін. Сол ақылдасып көреміз бе? Айтып көр, мүмкін бір қарындастары бар шығар. Ақылдасып көрейік онда. Бір достарының бір қыздары бар шығар. Көрейік солай. Көрейік онда, ха? Кеттік. Кеттік. Қолдан адамдардың үйленуін қиындатып жібергенбіз. Жанаділ Райымбек, асыл арнаның ажары, роликтің гүлі. Біз жаңа қалың мал дейміз, тойы дейміз, артынан киіті дейміз, және жылдан жылға біз тойымыз басқаға ұқсамас екен деп, батыстан жаңа дәстүрлер кіргізіп жатырмыз. Ұлтта жоқ, дәстүрлер кіргізіп жатырмыз. Ол есесінде үлкен ақшалар. Ол ақшаны біз уақытылы дайындамағаннан кейін істейміз, сол ақша жиналғанша күтеміз. Ол сүйіп жүрген кезде жасымыз 30-ға жетіп жығылады. Тура сол сияқты бағанағы біз үйленуді қиындатып жіберген тағы бір себеп, біз жастарды мына өмірге дайындаған кезде, өмірлік мақсаттарын қойып берген кезде балаларға біз не істейміз, сен жағдайыңды жасап ал, жұмысқа тұр, үй алып ал, астыңа көлік алып ал, одан кейін үйлен деген сияқты бағыт-бағдар береміз. Бұл үлкен проблемалар қалып келіп жатыр. Адам жағдайын жасайым дегенше жасы 30-ға келеді. Жағдай бірден жасала қоймайды ғой енді, мысалға. Ал енді оған ата дәстүріміз не дейді десеңіз, мысалға 33-ші жылдардағы ашаршылықтан кейін, 45-ші жылдағы Ұлы Отан соғысынан кейін, жаңағы дүниежүзілік соғыстан кейін қазақтар ең көп туған кездер, бала туған, бала саны көп болған кездер сол кез болды. Ол ойбай-ау ашаршылық екен деп үйленбей қойған ешкім жоқ ол кезде. Бір қой туылса жусан айыр өседі деген сияқты сөздің бәрі осыдан туындаған. Өйткені ата дінімізде де шариғатымызда әлгі аят бар Құранда. Ал сендердің араларында бойдақтарын жақсыларын үйлендіріңдер. Егер олар керей болса, Алла өз рахметімен оларды байытады дейді. Біз ананы таңдаймын, мынаны таңдаймын деп арнайы бізге бір ішкім қағидаларды немесе бір жартаңдаудың әдіс тәсілін үйретпегеннен кейін, сондай ақыл кеңестер бізге ешкім айтпағаннан кейін, керісінше өзімізге тапсырып қойғандықтан біз не істейміз, ананы таңдаймын, мынаны таңдаймын деп жүріп, жаңа таңдаған тазға жауалғат деп жасымыз 30-ға келіп қалады бір қарасақ. Сондықтан да енді жар таңдау мәселесіне келетін болсақ, жар таңдаудың өзі арнайы қағидалары бар. Үшін әйел адамға әсіресе жай біреудің сөзіне алданып қалмас үшін негізі сол үлкен ер азаматтардың, әулеттің үлкендерінің, әке-шешесінің ақылына жүгіну керек. Әлбетте бұл жерде біз махаббатты, сезімді жоққа шығарып отқан жоқ біз. Ол болу керек, болу тиіс. Бірақ сол махаббатты, жаңағы сезімді қолдап қорғап жүретін, жетектеп жүретін осындай мәселелер болса ғана адам дұрыс таңдау жасайды. Жақсы жолға түседі. Ертең бақытты жанұя болады деп ойлаймын. Ассалаумағалейкум, әке. Жақсы, жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Иә, жұмыстамын. Аха. Қыз бар дейсіз ба? Қызды бүгін көру керек па? Бүгін жақсы көріп қайтайық онда. Барамыз ғой. Аха, адресін айтсаңыз. Жақсы, аха, бүгін екен. Бұл дұрыс қабылдай берсе, әкеңіз бе хабарласып қан? Әкеміз. Жақсы болды ғой, әкеңіз бір қыз тауып беріп қойды ғой, иә? Сол бір қыз тауыпты бүгін. Не істейміз, қазір барамыз ба? Қазір барып келіп отыр ма? Иә. Мен барғым келіп па сіздің қасыңызда? Дұрыс, бірге барып кетсіз. Барсақ барып қойдық, қайта жақсы болды. Бағдарламадан бір нәтиже шықса, мына жаңа сол бағдарлама көрген қыздар уже хабарласып отыр ғой бізге. Сондай болып отыр. Сондай болып отыр, иә. Оны мен бағдарламаны аяқтайын, сосын бірге кете берейік. Мен қыздыра берейін машинаны. Сіз иә, машинаны қыздыра беріңіз. Сіздің қыздар ренжіп жүргеніңізбен бір билендіріп қойдық біз, Алла өзі. Сонымен құрметті көрермендер, біздің Сырым Стори бағдарламасы дәл осы жерде аяқталды. Негізгі айтар ойымызға жеткен сияқтымыз. Алла нәсіп етсе, бір бойдақ азайса, осы бағдарламаның нәтижесі сол болмақ. Тірлікте кімнің баға шайқалмайды, дұға қыл жаныңа жат қайта орнайды. Сұрамай керегіңді берген Алла, сұрасаң қолыңды бос қайтармайды. Алланың бұйырғанын орындасаңыз, өзіңіздің қалағаныңыз орындалады. Сіздермен бірге болған Сырым Стори бағдарламасы. Кеттік пе? Ау. Бұйырады деп ойлаймыз енді. Thank you.